Университет күні қарсаңында Қазфосфат жауапкершілігі шектеулі серіктестігі Қаратау қаласынан бой көтерген Шолақтау тау-кен өңдеу кешенінде жаңа зертхананың салтанатты ашылу рәсімін өткізді. Мерекелік жиында кәсіпорын қызметкерлерінің өлшеусіз еңбектері еленіп, алғысқа бөленді. Қазфосфат Қазақстандағы ірі өндіріс орындарының бірі. Көкжиегін кеңейткен кәсіпорын бүгінде жаңа бастамалар арқылы аймақ экономикасына өз үлесін қосуда. Тыңайтқыштың түр-түрін шығаратын серіктестік мұнымен шектелмейміз деп отыр. Оған дәлел қарт Қаратаудағы қайта жөндеуден өткен жетхананың ашылуы. Заманауи соңғы қондырғылармен жабдықталған ғимаратта енді лаборанттар түрлі зерттеу жұмыстарын жүргізе алады. Осы 2019 жылы биыл біз осы мынау Қаратау мен Жаңатас қаласындағы біздің филиалдарымызға осындай бір үлкен зертхананы жаңағыдан қайтадан жөндеп, қайтадан жабдықтап, мына заманға сай осы тірлікті осы Қазақстан өз Қазақстан Республикасының тәуелсіздік күніне арнап осыны іске қосып жатырмыз. Бір ғана Жамбыл өңірінде кәсіпорынның бірнеше филиалы жұмыс істейді. Ал мұндай зертханалар Жаңатас, Тараз, енді міне Қаратау қалаларында да бар. Мұнда өнімдердің үлгісін дайындау жұмыстары жүргізіледі, дейді мамандар. Жаңа заманауи лаборатория халықаралық стандарттардың барлық талаптарына сәйкес келеді. Ғимаратта әртүрлі типтегі ұнтақтағыштар, абразерлер, муфтер пештері, кептіру пештері, иономерлер, газ анализаторлары, мұнай өнімдерін зерттеуге арналған түрлі құрылғылар бар. Біздің зертханамыз 1964 жылы соғылған. Мына бүгінгі күн екінші туған күн деп айтуға болады. Біздің зертханамыз қазір мынау заманға сәйкес Мукаш Зулханович Искандеров үлкен рахмет. Біздің зертханамызды современный прибормен, современный техникамен бүкіл дүниенің бәрін әкеп берді бізге. Зертхананы қайта күрделі жөндеуден өткізуге кәсіпорынның 300 миллион теңгеден астам қаражаты кеткен. Бастысы білікті мамандардың кедергісіз жұмыс істеуіне жағдай жасалды, дейді серіктестік басшысы. Санат Аралбек, Әділбек Самаликов, JET News.